Ұйқы жоқ, ұйықтай алмаймын, сөздің шыны керек. Кіші дәретке барған жоқпын 3 жыл бойы, сөздің шыны керек. Ал мынадан сол достерадан біткеннен кейін достерамен қайтып не берді, каротин берді врач айтқаны. Содан бастап, соны бастап ішкеннен кейін екі бүйрегіме приступ берді маған. Бір 45 минуттай ұстады ау деймін, мына белден былай терлеп, кәдімгі талдырып, кәдімгідей өзіме білінді да, өзі сразу сезіп отырмын өзім, сол қозғап жатқан болар деп ойладым да, солай барынша отырып кеттім. Келесі күннен уже басталды. Қазір осы, сөздің шыны керек, неге де бизнес деп келген жоқ, маған денсаулық керек болды бірінші. Сол бірінші денсаулығымды түзеп алайын, сосын көрермін деп жатырмын да. Сосын артынан мынандай жаңалықтар болып жатыр, видеоларды көремін, естимін, бір екінші рет дүниеге келгендей болғасын, уже үміт бар, үміт бар екенін сездім де, уже алға қарай үміт болатынын сездім де, уже жаңағындай бизнес планға да жайлап аяқ бастым, сөздің шыны керек. Өздерің байқап отырған болар. Молодец. Енді осыны ішкен сайын уже өмір сүруге құштарлық басталды да өзімде бір, сөздің ішінде. Айтып жатқан Арман Досханбаевтың жаңағы өзінің басқа шетелде жүріп болса да, осы біздің Қазақстанға келіп, осы ауырып жатқан бауырларымызға, апалар